Облыстық ішкі істер департаментіне жаңа басшы тағайындалды. Енді бұл қызметті полиция генерал-майоры Берік Біләлов атқарады. Бұл туралы толығырақ ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейнематериалында баяндалады. Облыстық ішкі істер департаментінің жеке құрамына ведомствоның жаңа басшысын ішкі істер министрі полиция генерал-лейтенанты Қалмұхамед Қасымов таныстырды. По моему предложению, ваш начальник ДВД Кашкенов Ахан Хусаинович назначена должность начальника ДВД на транспорте. Это работа с большим объемом. Этим же приказом на этой же комиссии была рассмотрена назначить на должность начальника департамента внутренних дел Северо-Казахстанской области генерал-майора полиции Белялова Берика Султангазиновича. Жиынға облыс әкімі Ерік Султанов қатысты. Өңір жетекшісі ішкі істер департаментінің бұрынғы бастығы Ахан Қашкеновке атқарған еңбегіне ризашылығын білдіріп, құрмет грамотасын табыс етті. Хочу поблагодарить вас за добросовестный труд в Северо-Казахстанской области. Сегодня вы уходите на большую работу. Пожелать вам успехов. Ерік Султанов облыстық полициялық ведомствоның жаңа басшысына жұмыста табыс тіледі. Берік Біләлов солтүстік Қазақстан облысының Булаев ауданында туған. Ішкі істер органдарындағы қызметін 1990 жылы Соколов аудандық ішкі істер бөлімінің учаскелік милиция инспекторы болып бастайды. Солтүстік Қазақстан және Ақмола облыстарының ішкі істер басқармасында басшылық қызмет атқарған. 2010 жылы Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі криминалдық полиция комитетінің төрағасы болып сайланады. Ал 2011-2013 жылдары ұйымдасқан қылмысқа және басқа да қылмыс түрлеріне қарсы күресті үйлестіру бюросының өкілетті өкілі болып еңбек етіп, одан кейін Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі департаменті штабының бастығы қызметін атқарған. Сағыныш Марқашева облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.